Қазақстанда жемқорлардың саны азайту үшін құқық қорғау органдарының құзыретін арттырып, заңды күшейту қажет. Бұл сауалнама қатысқан азаматтардың 75%-ның пікірі. Осы жылдың тамыз-қыркүйек айларында Нұр Отан партиясының қоғамдық саясат институты қоғамдық пікір зерттеу институтымен бірлесіп, сыбайлас жемқорлықтың таралу жолдарына қатысты 14 облыс пен Астана және Алматы қалаларында сауалнама жүргізген. Осылайша партия зерттеу нәтижесіне сүйене отырып, қоғамда сыбайлас жемқорлықты қабылдаудың ұлттық индексін дайындамақ. Бүгін институт өкілдері сол сауалнаманың нәтижелерін жария етті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті қалай бағалайсыз деген сұраққа респонденттердің 45,2% оң бағалаймын деп жауап берсе, 33,1% күрес тек қоғамдық пікірді тыныштандыру үшін жүргізіледі деген ұстанымын жеткізген. 11,8% өзгерістер байқалмайды деп есептейді. Сауалнамаға қатысқан жемқорлықтың белең алуына түрткі болатын 6 себепті атапты. Олар шенеуніктердің табыстары мен шығындарына бақылаудың жеткіліксіздігі, сот жүйесінің әлсіздігі, бюджет саласы қызметкерлерінің алатын жалақысының төмендігі, сыбайлас жемқорлық деректері бойынша жазаның жеңіл болуы, қоғамдық бақылаудың жоқтығы. Сауалнамаға 1600 респондент қатысты. Олардың қатарында мемлекеттік қызметкерлер, үкіметтік емес ұйым өкілдері, кәсіпкерлер, студенттер, бала күтімімен үйде отырған аналар да бар. Сондықтан сауалнама нәтижесін бүкіл қазақстандықтар пікірде бағалауға болады.